Оңтүстікте қақаған қыста қорықшылар адасса, Қарағанды облысында қар құрсауында қалған тұтас бір ауыл тұрғындары тіпті қайтыс болған адамды әзер жерлеген. Қарқаралы ауданындағы жаңа жол ауылының жұрты бір айдан бері қалың қардан шығарылмай отыр. Арнамызға бейне жазба жіберіп, көмек сұраған жұрт дүкен сөрелеріндегі азық түліктің де таусылғанын айтады. Ал жергілікті билік қарды арши алмай әлек болып жатыр екен. Жаңа жолдықтардың ауылдарынан шықпағанына шаптадан асыпты. Ұйытқып соққан бораннан аудан орталығына апарар жалғыз жол жабылып қалған. Тұрғындар бір айдан бері биліктегілерден көмек болмаған соң қалың қарды өзіміз тазалауға көштік дейді. Қорқыз орталығы 18 шақырым, біздің ауылдан шықайда қатыса алмай, тамақ жоқ, ауылда продукт жоқ. Байланысыз отырған елді мекен халқы үйдегі азық түлікте таусылған дейді. Ол аздай сөздерінше, омбығардың астында қалған ауыл тұрғындары қайтыс болған адамды 12 шақырым жердегі зиратқа әрең жеткізген. Ауылдың жолы сырымына, бір тұрған ауылымыз, ауылдан шақырым шықтық, нәзер толған қар, нәзердің қарының бейіктігі адам бойымен бірдей 2 метр. Ал әкім қаралар ауылды қардан тазалауға ауыр техниканың қауқары жетпей жатқанын айтады. Бір айдың ішінде мөлшерден тыс жауған ағылпағар мен оңға жуық арнайы көлік арпалысқанмен нәтиже болмапты. Ал қалың қардан қайтыс болған адамды өткізе алмаған тұрғындарға қол ұшын создық дейді. Арнайы погрузчик техникасын жіберіп көмек жасадық. Дәл сол күні боран өте қатты болды. Бірақ соған қарамастан техниканы жұмылдырып мәйітті биттасына дейін жерлеуге көмек жасадық. Дегенмен шенеунік 22 шақырым жолды қардан бүгіннен қалдырмай аршимыз деп уәде берді. Тіпті 650 мың теңгенің жұмысын мойнына алған мердігерлер міндеттеріне әлден кірісіпті. Айта кету керек, 30 оқушысы бар жаңа жол ауылының мектебі былтырғы жылы жабылған екен. Сондықтан балалар 12 шақырым жердегі елді мекенде жақындарының үйінде жатып оқиды екен. Мейрамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Информбюро, Қарағанды облысы.